Қайырлы күн менің көрермендерім. Мен сіздерге бүгін мына өзімнің аглонома гүлімді отырғызғым келіп тұр, көрсеткім келіп тұр, қалай отырғызатынымды. Бүгін грунт әкелгенмін. Міне мынандай горшокке отырғызып, астына керамзит қымбат болған соң, енді керамзиттің орнына пенопласт салуға болады ғой. Қазір пенопласты көп. Қалтқыны салып орналастырып қойдым. Енді мына грунтты қалай еткемді көрсетейін. Мына үлкен бокалменен 3 стакан грунт құйдым, салдым. Содан кейін перлит 1 стакан салдым и фермикулит 1 стакан салдым. Осы араластырып, рыхлый, күшті воздушный сондай грунт жасап қойдым. Жеңіл сондай топырақ керек бұл аглонома гүліне. Енді қазір сол аглонома гүлін ажыратып қараймыз. Бұл менің туған күніме әкелген дос қызымның гүлі еді. Лариса, саған көп рахмет. Аглономаның күшті әдемі түрін әкелген. Бұл менде так 8-9 айдай уже отыр. Қыс бойы бұлар демалды. Тек астынан суардым. Жаңа жапырақтар берді. Еш нәрсе тыңайтқыш бергенім жоқ. Енді қазір соны топырағын ауыстырып, транспортировка деймі, сол топырағы ғой, өзінен келген. Мен ауыстырған жоқпын, бірақ та мен тамырлары бәрі күшті, екеуі оңай ажыратылып, бір гүлден 2 гүл шығарайын деп тұрмын. Бұл да керемет. Тамырын тазалап, міне жақсылап тазалап қойдым. Енді қазір горшокке отырғызамыз. Жапырақтары ештеңесі солған жоқ, құлаған жоқ, өлген жоқ, жақсы болып өсті. Аздап новый жапырақтар даже берді. Енді 2 горшокке қазір отырғызамыз. Міне тамыры керемет, сіздерге көрсетіп жатырмын. Тамыры керемет, жапырақтары да күшті, әдемі. Осындай 2 горшокке отырғызамыз. Бірінші отырғызған кездегі 3-4 аптадай тыңайтқыш бермейміз. Жаңағы грунттың ішіндегі өзінің жаңағы пайдалы витаминдері, пайдалы жаңағы заттары жетеді өзінің. Сонымен пока отырады. Содан кейін барып 3-4 неделден кейін, значит, енді мартта қазір бәрі уже жыбырлап өсе бастайды ғой. Марттың аяғына қарай уже жайлап тыңайтқыштар бере бастаймыз. Для декоративных комнатных растений деген удобрение бар. Так, соны құйып беремін. Қандай кереметті, гүлі әдемі, өте қызыл, жасыл. Бұған қазір освещение жақсы түсіп тұр. Прямой күннің астында тұрып қажет жоқ, жапырағы күйіп кетеді. Терезеден алыстырса, күннің астынан алыстырса, жарық жақсы болса, суы уақытылы құйылып тұрса, тыңайтқышы уақытылы беріліп тұрса, бұл гүл әрмен қарай жақсы өседі. Прямой сол күннің астында тұруға болмайды, жапырағы күйіп кетеді. Және опрыскивать еткенде де, жапырағына су бір көп шашқанда да, күнде шашып керек емес, 10 күнде бір, 5 күнде бір шашып тұрса болады. Және андасында жапырағын сүртіп тұрамын, ватный дискіменен жапырағын сүртіп тұрамын. Қазір екіншісін отырғызып, горшогын жуып, тазалап, астына пенопласты салып, қазір өзінің горшогіне екіншісін отырғызып қоямын. Сонда менде 2 горшокте міне керемет гүл шықты. Жапырағынан көрініп тұр жарықтың қалай түскені. Себебі бұлар қараңғы жерде тұрса, жапырақтың цветі көрінбей қалады, жап-жасыл болып кетеді. Мында жапырақтың цветі күшті болып тұр. Қараңыздар, красота, да, просто. Лариса, тебе спасибо большое, что подарил мне такой